Олар отан үшін ұлы соғысқа ойланбастан аттанды. Олар күллі адамзат болашағын құрбандықтан құтқару үшін өздері құрбан болды. Олар соғыстан үйге оралды. Оларды соғыс соқпақтарынан қираған ауыр шаруашылық күтіп тұрды. Олар орны осыраған отбасын аяғынан тік тұрғызды. Олар күні түні тағы да қажымай, талмай еңбек майданына араласты. Олар елді көркейтті, ауыр еңбекті басынан кешті. Олар елмен бірге есейді, ұрпақ өрбітті. Олар жаңа ғасырдың жағымпаз оқиғаларына куә болды. Олар біздің арамызда санаулы ғана қалды. Олар біздің арманымызды санаулы ғана қалды. Тыл еңбеккерлері мен ардагерлер, қадірлі тарбатайлықтар, қымбатты майдангерлердің ұрпақтары, баршаңызды ұлы жеңістің 80 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл мереке соңғы демі қалғанша күрескен жан қиярлық ерліктің нәтижесі. Тылда тынымсыз еңбек етіп, жеңіс жолында аянбай тер төккен тыл ардагерлерінің ерен ерліктері тарихта өлшеусіз үлес, ұрпаққа үлгі. Мәңгілік еліміздің болашағы жарқын, ұлы дала ұрпақтары намысты болсын. Көк туымыз жер білеп, еліміздің абыройы арта берсін.